Осы ақылды кім үйренеді? Насихатты кім тыңдайды? Біреу болыс, біреу би. Олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ойы болса, ол орынға сайланып та жүрмесін. Олар өздері де оздық кісіміз. Өзіміз біреуге үлгі беріп, ақыл айтамыз деп сайланды. Өздері түзеліп жеткен, кенді елді түзерліге қалған. Ол не қылып тыңдасын? Және тыңдайын десе де, қол дие ме? Басында өзіндік жұмысы бар. Олығымызға жасал болып қаламыз ба? Екі елдегі бұзақыларымызды бүлдіріп аламыз ба? Екі халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Екі өзіміз шығындап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба деген, ебіне қарай біреуді жетілтейін, біреуді құтылтайын деген бейнетінің бәрі басында. Қол тимейді. Байлар. Байлар олар өздерде бір күн болса да дәулет құнып, дүниенің жарымы басындадыр. Өзінде жоқты малымен сатып алады. Көңілдері көкте, көздері аспанда. Адалдық, арамдық, ақыл, ғылым, білім, еш нәрсе малдан қымбат демейді. Мал болса, Құдай тағаланы да паралап алса болады дейді. Оның діні, Құдайы, халқы, жұрты, білім ұяты, ары жақыны, бәрі мал, мал, мал. Сөзді қайтып құсын. Ұғайын десе де қол тие ме? Ол мал суармақ, тойғызбақ, саудасын жимақ, күзеттірмек, бақтырмақ. Ұры бөрі, қыс суық сұғанақ, солардан сақтанбақ, солардан сақтарлық кісі таппақ. Оның бәрін шайғастыра, аяғын алып келіп, мақтанға орналастырғанша қашан. Қол тимейді. Ия, қолы тимейді. Ал енді ұры залым, соны сұрғия, өзі де тыңдамайды. Онша мұнша қой жүнді қоңыршалар күнінде көре алмай жүр. Аналар қандай болып тұрғанда, білім, ғылым, ақылды не қылсын? Және де білім, ғылым кедейге керек жоқтайық. Әй, бізді не қыласың? Ана сөзді ұғарлықтары қайт дейді. Ал оның өзгеменінсі жоқ. Ана алдындағы шөгіндей болған жанның ойында ешбір қайғысы, мұңы болмаса керек.